Бәріне сәлем, бүгін бізде кезек күту күні, екі отбасы болып, достарымызды тауда күтіп жүрейін деп жатырмыз. Кеше бір мал алып қойған болатынбыз, досымыз таңғы 5-те келіп, осылай малын сойып, барлығын реттеп, сырбаздың етін барлығын дайындап берді, жолдасым ішек қарынды тазалады, бас сирақты үйтті, осылай. Ал мен болсам, үйде бауырсағы мен пирогымды дайындадым. Енді екі отбасы болғандықтан, екеуміз екі жұмыстың барлығын бөліп алдық та, ол жақта жаңағыдай самса істесе, мен мына жақта пирог, бауырсақ дегендей, сол ыстық бауырсақпен күштеп тұр. Қой сүтті шайымды дайындап, осылай қарнымызды тойдырып алдық. Қазір тауға барсақ, бізге кім қой шай береді деп алдын ала қарнымызды тойдырып алдық. Бауырсақ барлығын дайындап, балашағаны киіндіріп, сөйтіп автобусымызды шақырдық. Автобусты да барлығын жалдап қойған болатынбыз. Балашағаны барлығын сол жаққа салып жіберіп, ал біз өзіміздің машинамызбен жолға шықтық. Меркенің керемет жерлерін барлығын суретке, видеоға түсіріп келе жатырмыз. Осы жолы Меркенің Тау-парк деген осы демалыс орнына барамыз деп шештік. Әр ай сайын өзіміз достарымызбен кезек күтеміз. Қараңыздар, қандай керемет жердемді. Өзіміздің негізі Қазақстанда негізі керемет жерлер бар ғой, демалыс орындары көп шыға бермегеннен кейін біле бермейміз. Осы жолы осы жаққа келдік. Мына жерде төмен қарай жүрсеңіздер енді балық аулауға болады. Кәдімгідей судың астында балықтар деген қаптап жүр ғой, барып қармақты салып қойсаң сразу түседі екенше. Қызық көріп барлығын түсіріп алып жатырмыз. Осында юрта, яғни кигіз үйді заказ беріп алдыртқан болатынбыз прокатқа. Мінекей барлығы осының ішіне кіреді екен қыздар. Жаңағыдай көрпе төсегі болсын, дастарханы, столдары, ыдыс аяқ барлығын осы жерден алатын болдық прокатқа. Себебі кім оны көтеріп барып, сықырлатып алып келіп жүреді деп ше, ол деген балашаға болғандықтан автобус толып кететін болды та. Мінекей осы жерде ыдыс аяқ барлығын табуға болады екен. Сөйтіп алып келдік, кішкентай ғана морозильнигі де бар екен. Енді бүкіл удобствоны жасап қойыпты, бізге қатты ұнады. Мінекей балашаға мен барлығымыз шықтық. Жерде мен енді тортты кесейін десем, қызым деген түк істетпей жатып, бізге көмектесіп салаттарын істеп, келіншектер барлығы көмектесіп жатыр. Ал ер адамдар, яғни күйеулеріміз осында сырбаз істеуге кірісіп кетті. Мына жақта мен жолдасым шашлык істеп жатыр, жаңа дос екеуі. Дастарханымызда дайын болды, екі түр салатымызды, фруктыларымызды, самса, түрлі пирогтарымызды, торттарымызды қойдық. Сөйтіп оның арасында шығып, мына сырбазда да сразу барымда суретке, видеоға түсіріп жүрмін. Мына жерде қараңыздар, мә, қандай керемет болып шыққан аға. Негізі ер адамдар бір тамақ істей қойса ше, өте дәмді шығады ғой. Біздер өзіміз күнде обедте кешке тамақ істей бергенсің ба, білмеймін, кейде ұнамай қалады өзіміздің тамағымыз өзімізге. Осылай бірінші тамақ, яғни шашлигіміз дайын болды. Бетіне осылай күшлеп тұр укроп пен пияздарын жаңағыдай сеуіп достарымызға бердік. Мына жерде достарымыз енді тост айтып жатыр. Мына жерде енді достарымыз жақсы ақ тілектерін барлығымыз әңгімемізді айтып, мына жерде шашлигімізді балашағаға өздеріміз беріп жеп алдық. Өте дәмді шыққан шашлик ше, енді отта піскен тамақтың барлығы дәмді ғой. Әрі жегізатпыз. Өмірде достық жолы қиын дейді. Досқа кім жақсы тілек білдірмейді. Аңсаған арманыңа бақытпен жет. Осы ғой достың досқа тілейтін дейді. Достық деген ескермейді тат басып, достық деген жалындайды от шашып, адалдықпен күліп ойнап өтейік біз өмір бойы достасып дейді. Одан кейін шашлыкке қарнымызды тойдырып алдық та далаға волейбол ойнауға шықтық. Мына жерде керемет жерлердің барлығын видеоға, экскурсияға шықтық. Тауға кішкене ана үңгір бар етін сол жаққа шығайық деп барлығымыз жан жаққа шаршап кеттік қой. Одан келіп шаршап дегеннен кейін кішкене демалып алдық та әрі қарай билеуге кірістік. Мына жерде барлығымыз енді билеп жатырмыз. Жанымда жоқ берші танымда.
арасында ойындар ойнатып, еден жарыс қылып, осылай кішігірім сыйлығымызды таратып шықтық. Біздің енді активный энергиясы мықты досымыздың бірі осы жігіт. Немі билеп, ортадан шықпайды ғой, сондай да жан болған дұрыс қой, негізі әр адамның жаңағыдай көңілін көтеріп жүреді. Осылай ортадан шықпай билеп, одан кейін билеп болғаннан кейін сырбазымыз да мінекей дайын болды. Қараңыздаршы, дәмді болып, керемет өзінің майына пісіп шыққан ғой, енді езіліп тушенка болған ғой да табуше. Осылай үнемі отырыс, осындай бір вечер болатын болса, осы досымызды үстіне пиязымызды, укропымызды сеуіп, столға достарымызға ұсындық. Енді өте дәмді, керемет болып шыққан. Осы тамақты жеп алғаннан кейін барлығы тағы да били, колонканы қосыңдар деп жатыр ғой. Біз айтып жатырмыз, асығып, қазір мына жердің бүкіл ыдыстарын, столдарды жинастырып, тазалап, сөйтіп тапсыруымыз керек қой. Енді прокатқа алғаннан кейін сынып қалмау керек дегенде ыдыстары, сөйтіп жан таласып жатсақ, барлығы билекші болып кетті ғой менің жігітіме шейін. Бізді алып кетуге уже автобуста келіп алған ғой, мына жерде қыздардың барлығы бізге көмектесіп, жуып, тазалап, тапсырып кеттік. Мына жерде жігітімнің деген желаниясы ашылып тұр ғой, биге деген. Сол бүгінгі біздің кезек күту күніміз керемет өтті ойдағыдай. Енді қайттық.